Жалтармыз одан әрі жалғастырамыз. Оқу жылы басталғалы инва-такси қызметіне сұраныс артты. Мүгедектігі бар балалардың ата-аналары арнайы көлік жетіспейтінін айтып, дабыл қағуда. Кол орталыққа хабарласу мүмкін емес, ал жаңа талаптар жағдайды тіпті ушықтырып отыр дейді. Елордада ай сайын мүгедектігі бар 1100-ден астам бала инва-такси қызметін пайдаланады. Оның ішінде арбамен қозғалатын 70-ге жуық бала бар. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап қайтты. Майра Омарова ерекше баланы тәрбиелеп отырған көп балалы жалғыз басты ана. Кенжесі Асхат Даун синдромына шалдыққан. Ерекше баланың күтімі де ерекше. Ол балабақша мен қосымша сабақтарға баруға инва-таксиді пайдаланады. Бірақ көлікке кезекке тұру азапқа айналды, дейді Майра Омарова. Инва-таксиінің мәселесі звондасақ алмайды. Еще кигизде орын жоқ, вақты дұрыс келмейді. Біз үш заявкадан көп ала алмаймыз. Төрт заявка берсек, біздер неге десе, аптасына бір үш кезек боксқа барамыз. И садикқа барамыз. Сосын біздерді негізі попутчик болады. Попутчик деген зат бізге керек емес негізі. Өзі төрт орындық машина, әртүрлі диагнозмен попутчик. Мінеді. Мысалға менің балам синдром Дауна бала. Бұл балаға мысалға аутизм балдар қосады. Ол аутизм балдар кегізде айқайлайды. Ол айқайлаған баланы бұл қорқады. Ал бұл инва-такси қызметінің орталығы. Мұнда темір тұлпар тапшылығы жайлы жақсы білет, бірақ бұдан артық көлік бере алмаймыз, дейді. Оқу жылы басталғанда инва-таксиге сұраныс тіптен артады. Күнделікті кол орталыққа мыңдаған қоңырау түседі. У нас на данный момент. Қазір бізде 71 көлік бар. Күніне 1000-нан астам өтінім түседі. Оған қоса оқушыларға арналған бөлек желі жұмыс істейді. Ережеге сай оларға бірінші кезекте қызмет көрсетіледі. 2022 жылы 29 көлікпен инва-такси қызметін бастадық. 2 жылда көлік саны 2 есе өсті. Бірақ сұраныс артып, күніне 5-10 жаңа бала қосылады. Сондықтан бәріне бірдей жетпейді. Жаңа талаптарға сай енді көлікте мүгедектігі бар баланың жанында қараушысы болуы шарт. Бұл ерекше баланың қауіпсіздігі мен жайлылығы үшін жасалып отыр, дейді басқарма өкілі. Өзгеріс нәтижесінде инва-такси қызметіне сұраныс тіптен артады. Астана қаласында 147 инва-такси автокөліктері жүруде. Оның ішінде 26 мамандандырылған автокөліктер. Қалған 121 автокөлік жеңіл автокөлік болып табылады. Егер балаларды жүріп тұруы, ақыл есіне байланысты, қозғалуына байланысты ата-аналардың қасында болып, жаңағы баланың қамқорлық жасауын сұраймыз. Сол себепті бір көлікке 4 баладан емес, 2 бала, 2 ата-анасы ғана сияды. Сол себептен автокөліктің санын аздау болып тұр. Арбадағы балалардың да жайы осы. Арнайы көліктің жетіспеуінен олардың басым бөлігі діттеген жеріне жет алмай қалады. Ерекше бала тәрбиелеп отырғандардың бірі Гүлзия Кашкова. Оның қызы аяулым сал ауруына шалдыққан. Күнделікті келеміз, инва-такси өте қажет бізге. Мен баламды мектепке апарам, мысалы, бочаға апарам, анда үйірмелерге алып апарам. Бізге өте қажет. Жасы 17 жаста болғандықтан мен оны көтере алмаймын. Баланың ДСП гипертензиясы қазір жетіспей жатыр ғой, инва-такси. Жетіспейді. Осындай инва-таксиге көп болса екен дейді. Балалар көп осындай коляскадегі балалар. Астананың өзінде мүгедектігі бар 10000-нан астам бала тұрады. Солардың 250-і арбаға таңылған. Демек арнайы көлікке ғана отыра алады. Базада 250-ден аса бала бар. Оның барлығы коляскадағы балалар. Күніне шамамен 30-40 баланы қамтамасыз етеміз машинамен. Ал қалғандары үлгермей қалып жатады хабарласуға. Желі бос емес, сол себепті көбісі үлгермей қалады заң хабарласуға. Оның ішінде мектепке баратын балалар бар, спортпен айналысатын балалар бар, және де реабилитацияға баратын балалар бар. 8 машина біздегі 250 баланы қамтамасыз етуге үлгермейді күніне. Осы мәселені реттеу үшін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен көлік министрлігі инва-такси қолданушылардың ережесіне өзгерістер енгізіп отыр. Ол инва-такси бар таксопарктер санын арттыруға бағытталады. Осылайша мүгедектік бар жандарда таңдау көбейеді. Алдыңғы жылы инва-такси қызметін алу механизмі өзгереді. Яғни, бұлар әлеуметтік портал арқылы әр қызмет алушы порталға кіріп, өзіп ұнаған таксопаркті таңдай алады. Ол жерде қазіргі таңда егер әлеуметтік тапсырыс арқылы тек қана бір лот бойынша бір қызмет берушімен договор жасасақ, алдағы уақытта қызмет алушы бір ғана қызмет берушіден емес, бірнеше қызмет берушілер арасынан таңдап қызмет алуға болады. Және бұл жағдайда көлік саны көтеріледі. Ата-аналарда нақты жаңағы айына
қанша поездка бар екен белгілі болады. Айта кетейік, былтырда осыған ұқсас жобаске қосылған. Ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін инватакси қызметтеріне басқа такси агрегаторлары тартылды. Нәтижесінде осы қызметті пайдаланушылар саны 2 есе артты. Осы жылдың 8 айында Алматы мен Астанада инватакси қызметін 104 000 рет пайдаланған. Ғазиза Мұхамеджанова, Наурызбай Құрманғазы, 24 KZ.